бисмиллахиррахмани иррахим. Ассалому алейкум, құрметті көрермен. Ассалому алейкум аға. Армысыздар ағайындар. Аға, енді деген осы рухани тақырыпта біраз бейнетаспалар түсіріп жүргенсіз, маған адамдар хабарласып жатыр. Соны хабарласып, жаңа телефон арқылы сообщение жіберіп жатыр, сонда сұрайтын жаңағы бір сұрақтары, рухани жаңғыру басталды. Сондықтан ба екен, білмеймін, көбі деген жаңа осы рухани жаңғыру, яғни әрбір адамнан басталады ғой. Сол адамдардың сұрағы, бірінші сұрағы былай. Сонда неден бастау керек тазалықты? Енді мынау қазақ халқында бір сөздер бар ғой. Алдыңғы ағасы бардың жағасы бар, інісі бардың тынысы бар дейді. Яғни бірінші мынау жаға түзелмейді, тыныс түзелмейді деген сөз ғой. Сол алдыңғы толқын ағалар, кейінгі толқын інілер дейді. Бір өтіп бір кейін өтер деген сол сияқты бір мақал бар. Сол мынау біздің елбасымыздың айналып келгенде шынымен енді баста қазақ халқын осы бұл ел билігіне алып келгенде бұл да құдайдың үлкен бір жобасы бар ғой. Яғни елбасымыздың тағдырында осындай бір хабар алатын, бір алдына да сезетін бір сондай қасиет бар. Мынау рухани жолдаудың мейлі қанша қателіктері болсын, не болсын, бірақ дер кезінде бір осы мынау рухани үлкен толқын келе жатыр мына қазақ халқына қазір. Теңіз көтеріледі дейді. Яғни осы теңіз көтерілмей әлемде үлкен арпалыстар болады. Ертең су апаты, мына көп мемлекеттер жойылып кетіп алдында тұр. Ашық тұр, міне осының алдында аштықтар тұр. Осының алдында керінше мына қазақ халқында бір рухани бір тербеліс болады. Бұның артын не ғой, соны мына сыртта күштер, әртүрлі мына діни ағымдар, осындай келген толқын ғана халыққа бір толқын келгенде соны пайдаланып кетеді да қарсы қояды. Мысалы кеше мына қырғыздың елінде болған, мына украин елінде болған жағдайлардың бәрі, бұның бәрі бір өзінен өзі жаңа адамдардың бір уағызы емес, ол келген сол толқын, сол рухани толқынды алды да сол басқа күштер бақтай берді. Ел билікке қарсы қоя берді, осындай бір неге қарсы. Қазір мынау соғыстың өзі, мына Ұлы Отан соғысы деген бар, ол бірден жайдан жай өзінен ұстанбайды. Бұл да осындай мына бір рухани бір толқынмен байланысты адамдар бір қуаттанады, аяқ астынан сондай бір ерлікке, соны бір адам өлтіруге, я бір не сондайға бір құштарлық пайда болады. Міне осындай жағдай міне қазаққа да келді. Бірақ қазаққа келіп тұрған бұл мына рухани айтқанда бір жаңару, яғни рухани мұнда азық сияқты келіп тұрған мынау рухани құдаттарды сіңіру. Соған байланысты қазір мынау елдің ішінде көп сауалдар түсіп жатыр, сіздерге біздерге де келіп жатыр. Қалай біз енді тезірек осы тазарыламыз, қалай біз осы бұл мына адамдықты меңгере аламыз, қалай бір иманды бола аламыз деген сияқты сауалдар осында. Неден бастау керек? Неден бастау керек деп міне қарапайым адам жаңағы 20-дағы 25-тегі жігіт енді деген жындықпен байланысты біраз ластанып қалды, біраз қателесті. Неден тазаруды бастау керек? Иә, енді соны осындай толқынның енді кезең-кезеңімен енді мен жазып не жатырмын. Бірінші осындай толқын мынау 87-ші жылдар 87-ден басталды, мына желтоқсан дейді. Сол кезде біз мына желтоқсан қозғалысы болды. Осының бәрі толқынның әсері. Мына жаста 86-тағы иә. Сонан кейін бер жағында осы мынау 97-ші жылдары осы қазақ халқында мынау ағылшын қозғалысы басталды. Ағана деді, осы халықтың бәрі зираттады. Осы керемет бір осы дәстүршіл, бір біріне деген ынтымақшыл, сондай бір ізденкіл. Мына қазіргі кезде мына масхабта жүрген осы жастарымыз бар. Қазір енді олардың өзі 50-ге еңсеріп қалды ғой, алды. Осылардың бәрі шетелден осы дінді іздеп кеткеннің бәрі осы бір рухани толқын. Енді мынау қазір үлкен толқын осы көш керуені басталды. Яғни бұл енді біз анық тылсымнан анда 6 арысым дейді, 7 жарығым дейді, 9 тәуем дейді, 10 несімем дейді. Осындай бір 32 санға байланысты мына көштің керуені келе жатыр. Осы кез көш керуені деген ол мына аймен байланысты. Бүгін мінекей айдың толуы, нықты бекуі, енді жерге қуат түсе бастайды. Міне қазір қар ұшқындап осындай аласапыранмен дауыл қардың келе жатқаны осы мына немен бірге келе жатыр. Енді бұнда әр адамның өзі, бұл жерде біз жаңағы бәріміз бір текті бірдей бір жаңағы үш тілді меңгеріп, немесе жаңағы осындай бір дүние мына сандық технологияны меңгеріп, осының бәрі білімді болып, мына өнеркәсіптен бәріміздей бірден рухани дамып кетеміз дегеннің бәрі, оның бәрі әшейін бір қате жалған ұғымды. Бұл енді рас, енді мына дүниеге неге бір керек несі. Бірақ бұл
сол рухани жаңғырған адамдардың әрекеті болу керек, ісі болу керек. Сондықтан рухани жаңғыру деген Құранда айтқан, әркім өзін қауым түземейінше Алла оны түзету дегенбіз деп. Осы туралы маған да бір сұрақ қойды бір жігіт. Алла тағала дейді, мына ағылдың кезінде бізге нұр берген екен, нұрға шомылған екенбіз. Сол кезде менің әйелім де намаз оқып кетті дейді өзінен өзі. Бірақ мен өзім ақымақ болыппын дейді. Сол кезде мен соған әйеліме алдына түсіп, соны қайта мен соны бастауының орнына мен соған кедергі болыппын. Енді қазір әйелім жылан қалып айналып отыр. Мен соны қалай түзетемін деген. Мен енді есім жидым дейді. Мен көрдің бе, бұл енді осындай еркектің әңгімесі де, еркектің есіліктің әңгімесі. Осындай жағдай қазір көп біреудің әйелдер халқы тез сезімтал, біреулерінде отбасында әйелдер қауым оянып отыр. Бірақ оған жол көрсету керек, еркек негізі жол көрсету керек. Оған оның күйеуі артқа тартады, сен оныңды қой, сен не қуып кеттің деген сияқты, я басқаша кедергілер болады, я бір араммен жүреді. Екінші біреулерде керісінше әйелдер жалаң бас, қалай болса солай жүреді, кәдімгі осы гендерлік саясатпен уланған. Күйеуі намаз оқығысы келеді, я намаз оқушы шығар, күйеуі бар ізденгісі келеді, ал оның беріп жатқан тамағы арам мінекей. Осынан айналып келгенде дәретсіз, осының бәрі олап, бір бірімізді біз кәдімгі қазаққа мына ненің қажеті жоқ, бірін бірін тартады, мана тозаққа салған деген ғой, тозақтан бірін. Сол сияқты осы жағдай қазір бізде қайталанып жатыр. Біз бір бірімізді тозаққа тартып жатырмыз. Сондықтан бұның ең басты қазіргі қандай жағдайда болсын отбасындағы бірінші тазалықтың астан басталу керек. Ауру астан, дау қарындастан дейді. Әйел адам орамалсыз жүруге болмайды, үйде болсын, далада болсын. Сонан кейін мына қол жеңді ашып жүруге болмайды. Өйткені мына еркектік қуат төсектің екенін алған қуат ол мына білекке жазылады. Яғни тазалық үйден басталу керек, әйел адамнан басталу керек. Білекті алақан уланады, көрдің ба? Соны Құранда оны ашық жазған. Қазір мысалы Құран толық зерттелмеген, әлем халқынша әлі толық назар аудармай отыр. Ей Мұхаммед пайғамбар, олар деген мүшкірік әйелдер, егер де екі аяғының арасынан қолынан жала жаппайтын болса, онда сен қабылда өзіңе деген мұсылмандыққа деген. Көрдің ба? Мынау мұсылмандық дегеннің өзі сол мына ана әйел адамның аяқ қолының тазалығы. Қазақта аяқтың тазалығын айтады, және әйелдің табан астында дейді. Яғни қазақ әйелдері өте аяғы, өте күту деген ешқандай киімі де барлық нәрсе соған лайық болған. Ал енді қолдың тазалығы ол мына білезікпенен жеңді дейді, кең жеңді дейді, мол жеңді дейді. Білезікпенен байлап қояды, қосы көзде мына білезікпенен жеңмен жауып тұрса ол таза болады. Бірақ егер де ол қанша сен білек сала бер, басы жалаңбас болатын болса, бастағы сары нұр жоғалып кетеді. Ал бастағы сары нұр деген ол әкенің рухани қуаты. Әкеден рухтық қуат түрленіп, баста рух деген неден басталады? Ең баста жаратылыс сары нұрдан басталады. Күнді қараса сары ғой, осы сарымен бүкіл тіршілік жүріп тұр ғой күннен. Сол сары нұрдан басталады да, ең соңында ол сары нұр болып аяқталады. Ол түрленеді, қараға айналады. Қарадан барып, сөйтіп барып сарыға айналады. Сары деген сол әйелдерім сары қарын бәйбіше деп атайтын себебі осы бұрын кезде біздің аналарымыз бәйбішелік қасиетті меңгерген. Ал бәйбішелік қасиет деген не? Ол біздің бұрынғы өткен дана осындай әулие аналарымызға сол жалғану ақжаулық қуат, ақжаулық байлық деген. Қазір біздің қандай әйелдеріміз мейлі бір қандай керемет бола берсін, мейлі әйелдеріміз осындай тақып алып намазын оқи берсін, бірақ бала кезінен бір дұрыс тәрбие алмадық, бала кезінен ол сондай тазалықты меңгере алмады, араммен айналысқаннан кейін ол ақжаулық қуатын өмір бойы өндіре алмай кетеді. Негізі әйелдер 100-ге келген кезде, сары анамыз 90-ға келгенде бала туып осы ұзақ өмір сүрген ғой, сол аналарымыз ақжаулық қуатын меңгерген, біз дайын қуатты аламыз қазір. Сондықтан қазақ халқында осындай Алла тағала біздің ата аналарымызды бұрын өткен бәрін білімді қылмаған, ілімді қылған, өте таза тақуа өскен. Сондықтан біз көшпенді ел болдық та, біз мына білім өнерімен айналыспаған себебіміздің өзі, біз ұзақ уақыт ілімнің қорын жинағанбыз. Ілімнің қоры осы аспанда тұрған жұлдыздар, біздің аяғыны қазақ халқында арабтарға қарағанда мынау қажылыққа қабарғандар байқын, араб елдерінде жұлдыз көрінбейді, көп айтады. Жұлдыз көрінбейді? Иә, жұлдыз көрінбейді. Бірен сараң болса, өйткені ол жердегі жұлдыз деген адамдармен, әулиелігімен, адамдардың жәннатымен байланысты ғой. Бізге қарағанда, ал енді қазақ жерінде
қарасаң, Қорасан ата, Ақбур ата, кейбір аталардың басында жұлдызы телескопсыз, қазір қарасаң, өмір көрмеген жұлдыздар көрініп тұрды. Өте қалың сондай көрінеді. Яғни қазақ халқын біз жұлдызды елміз. Інжілді де атаған, біз жаңа жұлдызбенен бүкіл әлемдегі болып отқан оқиғалар бақылап отырғанымыз, ауа райын бақылап отырғанымыз мекен. Сондықтан қазір осы біздің жұлдызымыз көктегі бұл мүлкіміз. Соны Інжілде Қиса пайғамбарға айтқан, сендер дүниелеріңді, мүліктеріңді көкке жинаңдар. Ол шірімейді, ешқандай тозбайды, ол түгесілмейді деген, таусылмайды деген. Сол біз жұлдызды еліміз, қазына байлықтың бәрі қазір, жердің байлығы, ердің негізгі чакра байлығы ол араб елінде. Сондықтан мына қажылыққа барады. Чакра байлығы? Мына чакрадан жерден түсетін нұр бар ғой, сары нұр. Соның негізгі тегі араб елінде. Я жердің кіндігі. Жердің кіндігі Арабияда, өйткені көрдің бе, Арабияда қанша не болғанмен де, ол құм сондай болғанмен де, олардың елі берекетті айналып келгенде, мұнай да бәрі де сонда тұр. Міне бұл сондай байлықпен Алла Тағала берекетін беріп қойған. Меккеліктер. Ал бірақ көк, ол жерде көктің байлығы аз ол жерде. Көктен түсетін иман байлығы. Иман байлығы қазақ елінде тұр мінекей. Сондықтан бізде енді сол көкпен байланысты, енді жерде, енді біздің жердегі байлығымыз, не, жердегі байлығымыз осымыздың әулі әмбиелеріміздің, батырларымыздың, аналарымыздың, даналарымыздың зираттары. Өткенде айтып кеттім, 136 чакралық бел қазақ елінде бар. Сондықтан кейін исламнан кейін бүкіл әулиелер, әлемнің барлық пайғамбарлары қазақ еліне келіп жерленген, яғни Құдай патшалығы көк пенен жердің нұрының кездесуі Құран арқылы қазақ елінде болады деп бұрын болжанған. Енді сол осы жағдай заманға біз келіп тірелдік. Сондықтан енді бұнан әркім өзінің әулетін түзеу үшін біз сол жердің көктің нұрына жалғануымыз керек. Ал жердің көктің нұрына жалғану үшін бірінші әуелі айтқан өз қауымынан басталады. Яғни жеті ата. Жеті ата дегенді көбіс айтады, мен енді жеті атасын деген жетесіз дейді да, оны сен жеті атаңның атын жатқа білсең, он атаңның жатқа алсаң, ол мен керемет ақылды екенмін дейді. Жоқ, ол деген жеті ата өріспен байланысты. Қазір мысалы қанша уақыттан бері осы қамшы алып жатсың, осы жерден тазарып жатсың, бірақ соның өзіне қабырға алып төртінші атаңнан деп. Яғни бұл жетінші өрісің толық, былай жеті өрісің түгел болғанмен де, бірақ ол толық емес ол киім. Яғни төртінші, төрт ақ орсың қазір түгендедің. Адамның өрісімен байланысты. Сонда қазір саналы болу деген жетінші ата деген, жеті ата деген жеті өріс. Жеті өріс енді бұл немен байланысты? Христиандарда атеист дейді, әке дейді. Рух әке. Яғни біздің жеті атамыз бір әке. Ана бір Алла деген бір деген сөзін көріп, бірленіп тұлға болу деген жеті ата осы бір әке рухани. Сондықтан біз жеті атамызды немен өрістік тұрғыда түгелдеуіміз керек. Өрістік болмай жеті ата түгел болу деген ол ешқандай мына ғылымға неге келмейді. Бұның енді бірақ айналып келгенде мына метафизик толғауының білімі бүкіл ненің бәрі мына индиялықтарда, буддалықтарда бәрінде жазылған, аты да бар несі. Ал бізде сол аттарды өзіміздің атамыздың атымен атауға болады да. Әр адамның өзінің қауымының жеті атасы бар. Қауым деген сол жеті атамен байланысты мінекей. Ал жеті атаны түзеу үшін енді ол біздің тек қана намаз оқуымызбенен, біздің мысалы қажылығымызбен, беріс бағытымыз, біз жеті атаны ешқашан түгендей алмаймыз. Өйткені әр атаның, әр әулеттің, әр тұқымның өзінің белгілі бір қасиеттері бар, белгілі бір меңгерген бір өзінің ерекшеліктері бар. Сол тектілікті, яғни тектілікті меңгеру. Сол тектілікті меңгеруді бұл қазіргі осы қазақта енді ібіліс теріс ой салады. Біздің қазақтың білімділері, сен атың қазақшыласаң текті қазақ боласың, опты епті алып тастасаң текті қазақ боласың, үш тілменен не қылсаң текті қазақ боласың, немесе латын таңбасын не қылсаң біз тегімізді сақтаймыз деген сияқты мына теріс ойларды салып біз қазақ керісінше сол тектен ажырабатамыз. Өйткені біздің тарихымызды енді біз қандай шешім шығарсақ та, біз нені өзгертсек те, біз тарихымызды өзгерте алмаймыз, ол өтіп кетті. Біз тарихымызда кезінде орыстармен біз бірге нәсілдік алмасу жүрді. Біз орыстан білім алдық, біз орыстан өнер алдық. Қазіргі болып жатқан біз қазақ халқы өндірген жоқ мұны. Зауыт фабриканы бәрі орыстан алдық. Біз ілімді өндірдік мінекей. Сондықтан әлде де біз қазір қаншамен зауыт салайық, біз қанша өнеріне қалады, біз тек әлемнен дайын алып жатқаннан кейін біз оны өндірген болып есептелмейміз. Біз солардың, сол өндірген адамдардың рухына жалғанамыз. Соны меңгерген ғылымның, білімнің рухына жалғанамыз. Сондықтан біз қазір оны, біз ана қаны оп талып ұстап, не осы жоямыз деген оның ақымақтық.
керінше біз өзіміз тағдырымыздың жібін үземіз мінекей. Осы осындай қағидалардың бәрін сақталу керек. Енді бірді айтып бірге кете береміз. Енді қалай шығында тазарамыз, де? Оңай, қарапайым. Мінекі бірінші осын міне, бірінші ең тазалықтың қасы дәрет сақтау. Дәрет сақтау деген? Дәретпен жүру. Дәретпен жүру дейміз, сол дәретті ол сақтау. Мысалы, қазір қалатта, мешітке барсаңдан баратта, сөздерге баратта, дәрет алатта, жалаң бас, жалаң аяқ тұрған ұстады. Ол, ана суын кепкенше, ол енді ғана дәретін сақталатта, суын кепкеннен кейін, оны киім сақтау керек енді. Ана судың буы киімде қалу керек. Ол жалаң аяқ тұрғаннан кейін, жалаң бас жүргеннен кейін, баста да бәрде дәрет жоқ. Яғни оның намазы намаз болмайды енді. Қабыл болады. Дәреттен бастау керек, бас киіммен жүру керек, дәрет дұрыс болу. Бірінші ем дәрет. Мысалы, 40 күн дәретті толық киіммен сақтаса, адамда өзі мына толық киіммен. Мына терінің сезімдік қалыпсы қалыптаса бастайды. Өйткені иісін. Киім деп тұрғаныңыз жаңа үсті аяқ киімі басы бәрі жауап болу, жең бәрі жауап болу, дәрет. Сосын дәрет алып отса, сол кезде мына өзінің иісі мына бой өрісімен айнала бастайды. Яғни адам дегенде қиынды өріс пайда болады. Енді ол өзі оны, ол енді киіммен жаңа осы дәрет сақтап жүргеннен кейін, бұл егізі тіл көзден қорған бола бастайды. Яғни сырттан біз қанша біз керемет бір осындай не болғанмен де, біз мына ашық тесіп жүргеннен кейін біздің өрістеріміз тесіледі. Оболочка, ол со жұмыртқа тесіледі, сонан қуатымызды біз пайдаланады. Әртүрлі келіп жабысады, өсімдіктер, жәндіктер, неше түрлі болады. Иммунитет пайда болады. Мафлок деген, соның бәрі жабылғаннан кейін адамды өзі соған қарсылық пайда болады сезімде. Иммунитет. Енді осы өз 40 күн сақтағаннан кейін, енді бұны айналып келгенде ет пен терінің арасында, Абай атамыз айтқан ғой, адам деген боқтың қабы деген. Біздің сасық иістеріміздің бәрі еттің терінің арасында енді қайтадан өңделе бастайды. Біз өзіміз зауытпыз сол істің. Ет пен терінің арасы өңделе бастайды да, ет пен терінің арасы құрттайды. Неге қазір мына жалаңаш жерге құшар? Жалаңаш жүргендердің мысалы несі ет пен терінің арасы құрттамайды. Олардың ішкі еттері құрттауы мүмкін. Тер мен еттің арасында бос кеңістік, мана мал сойғанда болады ғой. Сол бос кеңістік оларда болмайды, өте жұқа не болмайды. Қалың болмайды да, сосын олардың ет пен терінің арасында құрттамайды. Олар тікелей етінен мана іш бөлініп тұрады мінекей. Шайтан сендерді алыстан көреді деген соң, яғни сезімдер, денесің бәрі көзге айналып кетеді да. Жалаңбас жүргеннің төбесінде екі көз тұрады маңдайында. Маңдайындағы көз төрт көзді дейді, яғни төбесінде екі тұрады. Негізі ал бөрік бас киім кигендердің басында ол керінше мынау антенна сияқты құлақ тұрады, көкпен жалғанатын. Оны өрісте дуылған әр нәрсенің өзінің бір қасиеті болады. Осындай яғни біз енді ет пен терінің арасын біз тазарта алмаймыз. Сен қанша ол дәрге де, ол неге де көнбейді. Енді аурудың қазір бізді барлық аурудың емі адамның өзінде тұр. Қазір сондай заманға келдік, әр адам өзіне ауруына байланысты Алла Тағала сендерге ем шипа береді деген, соны біз өзімізге жаратып қойған. Біз ана нұрды қуатты алу арқылы біз дәріні сол ауруымызға өзіміз өндіре аламыз. Әркім өзінің ауруына өзі емші. Сондықтан бұл не? Бұны мына ордаларда осындай қамшының қасиеті енді осын қазір енді мен енді 15 жылдай болды қамшыны зерттеп, қамшыны осы тіптен кезінде бізге ана мал сабайтын қамшы, айту мал сабайтын қамшы сияқты кез келген қамшыменен біз тазаладық. Неше түрлі нелер көрсетті, асат аяқ деді, айтуы сөйті кегенде, сол кездерде 7 жыл 8 өткеннен кейін маған қамшы өруді ұқсат түсті, қамшы көрді. Яғни қамшы мен жаңағы ет пен терінің арасында құтты өлтіреді. Енді сол қамшының өзінде қасиет, мысалы ол кез келген қамшы, мен ол енді қамшылауға болмайды. Ол қамшының өзі пісу керек, қамшының өзінде өріс болу керек. Ол өзі терінің тазалығы, мысалы терінің өзімізді ана алғаннан кейін оны тазартамыз істен, соны біраз уақыт қоямыз. Енді тоғыз түрлі деген енді деген Құранда жоқ, жаңағы Құранға қарама қарсы емес пе енді? Жоқ, Құран не? Әрине ол осындай сауалдар Құранда бар. Құранда былай деген, егер біреу өтірік айтып не қылатын болса, оған 80 дүре соғыңдар деген. Дүре. Көрдің бе? Соғыңдар деген. Өзі сен дүрені немен ағашпенен соқ, я басқа деген, немесе мына Айып пайғамбар айтқан сен әйеліңді деді, шимен болса да саба деген, әйелдерің деген, егер де мына мінезі қылығы өзгеріп, я бір сондай бір күнә жасап қойса, онда сендер төсекке қалдырыңдар деген.
айтыңдар уағыздан насихан, оған көнбесе төсектен қалын, яғни сендер төсекте қатынаста болмаңдар деген, өйткені ол зиянды болады. Ал егер оған да көнбесе, онда төсекте қалдырыңдар деген, яғни ешқандай арасын қатынас үзіңдер, сосын сабаңдар деген. Сабаңдар дегенді соны ұрыңдар деп түсінетті. Ұру деген ол қолмен ұру, ол бұзықтыққа жатады. Ұруға болмайды. Қамшымен енді қамшымен саба дегенді ол кәдімгідей бір сабай бермейді, кезгілігіне саба болмайды. Ол жердің қамшымен деватын өз өріс дұрыс болу керек. Ол жерде ол күтім болу керек. Ол жерде қыс жолымен жалғанып тұру керек. Үнемі Құран оқылу керек. Зікір айтылу оқылу керек. Міне осындай жерде ғана сонда ол тұрған адамдағы өрісті өріс алмасу болады. Яғни қуат алмасу. Жынды шығарамын қазір отырып. Иә, жынды. Оның енді оған да бөлек әңгіме. Енді бұл жерде мына бұл жерде қамшылайтын қазір біздің қазақта бақсылық қасиеті бар, қасиеті жоқ, бар дегеннен гөрі қасиеті жоқ еркек аз. Бәрін ата тегінде айналып келген біз жаңа қазақтан қарға тамыр дейді ғой, сұраса келгенде. 62 туысқандық немен біз бүкіл қазақ бір-бірімізге дейміз. Мысалы 62 атаң санап шығатын болсаң, 62 атадан біз 300-мен туысқан болып шығамыз. Біздің жүйеміз сондай, қазақ қарға тамыр дейді. Сұрай келе қарын бөле шығады деген нәсіліміз бір ғой. Нәсіліміз, тегіміз бір. Сондықтан біздің бәрімізде бақсылық қасиет бар, бірақ бұл бақсылық қасиетті меңгерту қазіргі заманда өте қиын болып тұр. Әрбір адам өзінің деңгейі болады, өзінің тағдыры. Деңгейден бұрын бұл жердегі өте қиындық мына әйелдер қарқының тазалығы болып тұр. Қазір қандай мына небір керемет еркектер бар, бірақ әйелдер көнбейді. Орамал тартпайды, ас арам, шалбар киеді, қалай осылай жүреді. Сосын енді мінезде дұрыс емес, осындай жағдай болып, бұл бақсылық қасиет әйелдерсіз ешқашан өспейді. Мына бақсылықтың өсуі кезінде Бекет атамыздан қалған нелер бар, әртүрлі ғибадат үлгілері бар, сондай пайғамбарлардан қалған үлгілер бар, Зеңгі бабаның қалған, сонда әйелдің мына тамақты таза беруі, әйелдің тақуалығы, үйді таза ұстауы, осылардың бәрі мына бақсылықты меңгеруге үлкен бір себеп.